Жмагуна Николай Погодин атындағы хорыз драма театрында Шалақын ауданының мәдениет күндері аясында гала-концерт өтті. Мұнда ауданның үздік өнер ұжымдары әнмен биден шашу шашты. Шара барысында жиылған қауым өлкенің тарихынан сыр шертетін көрменмен де танысуға мүмкіндік алды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Шалақын ауданында елімізге танымал көптеген тұлғалар дүниеге келген. Айта кетсек, ғалым Евней Бөкетов, ақын Кәкімбек Салықов, Кеңес одағының батыры Ысқақ Ыбыраев, ғарышкер Александр Викторенко және тағы да басқалары. Міне бұл жерде осы өлкеден шыққан жандардың жеке заттарымен танысып, олар жайлы құнды деректермен қанығуға болады. Жалпы бүгін біздің көрмеге ауданымыздың тұрлы тұлғалар бойынша көрме әкеліп отырмыз. Сондай-ақ аудандық кітапхана кітаптар көрмесін әкеліп отыр. Көрменің аты жаңа кітапхана төзімділік аумағы деп аталады. Әсем табиғат пен түрлі тақырыпқа салынған картиналар, бұл шалақындық суретшілердің бейнелеген туындылары. Бұның бәрі де мына көрмеде жайғастырылған. Сондай-ақ Шалақын ауданының мәдениет күндері гала-концертке ұласты. Мұнда ауданның күміс көмей әншілері мен мұң бұралған бишілері дүйім жұрт алдында өнерлерін паш етті. Дәл қазір сахна төрінде Қожамбетовтер отбасылық ансамблі Бәкір Тәжібаевтың туған жер әнін домбыраның сүйемелдеуімен орындауда. Қазақ әндерін айтамыз. Сосын мынау енді біздің туған ел деген Алтынбек Қоразбаевтың өлеңі ау деймін. Сосын Қасым Аманжоловтың өзім жақсы көремін әндерін. Өйткені әділ де, қысқа да, нұсқа әндер ғой. Айта кетсек, Шалақын ауданы өнерпаздарының гала-концерті 2 сағатқа жалғасты. Енді дәл осындай шараны Қызылжар ауданының өнер ұжымы өткізбек. Ол қыркүйек айының 7-сі мен 8-і күндеріне жоспарланып отыр. Тоғжан Ақмағамбетова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.